Жер бетінде 1500 ұлт бар, солардың тек 257-сін ғана маңдайына мемлекет құру, өз ішінен президент сайлау деген бақ беріпті. Сол тәуелсіз 257-ге іліге алмай қалған қалғандар ше. Олар жайында ұсақ ұлт жан саны аз жұрт деп ойлау әсте дұрыс емес. Бір ғана күрт дейтін халықты алайық, 25 миллион. Бірақ адам саны алапат болса дағы мемлекеті жоқ. Бұлардың қасында жан саны 10 миллион қазаққа тәуелсіздік бұйырыпты. Бағалай білейік. Хош, сонымен бүгін 16 желтоқсан тәуелсіздік күні. Тарихымызға бір көз жүгіртіп өтсек, дәл осы күні қазақ үшін қандай маңызды оқиғалар болды? 22 жыл бұрын Қазақстан Республикасы жоғарғы кеңесінде салтанатты түрде Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы заң қабылданды. 17 жыл бұрын Алматыдағы республика алаңында тәуелсіздік монументінің ашылу салтанаты болды. 19 жыл бұрын Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өз резиденциясында Еуроодақ комиссиясының Қазақстандағы тұрақты өкілі Роберт Кремердің сенім грамотасын қабылдады.